Жаңа оқу жылының басталуына санаулы күндер қалды. Осыған орай, Оралда мектепке дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр. Батыс Қазақстан облысы бойынша биыл 5 мектеп күрделі жөндеуден өтіп, су үшін 477 миллион теңге бөлінген. Ақжайық өңірінде де биыл су жаңа 2 мектеп пайдалануға берілмек. Ал жаңа оқулықтар сатып алу үшін жергілікті бюджеттен 660 миллион теңге қаржы бөлінген. Тамыз айының бірінде мектепке жол қайырымдылық шарасы басталғаны белгілі. Орал қаласында қазір осы шара аясында мектеп жәрмеңкесі өтіп жатыр. Оған 100-ден астам кәсіпкер қатысуда. Онда мектепке қажет құрал-жабдықтардың барлығы тиімді бағамен сатылып жатыр. Әр жыл сайын, соңғы 5 жыл бойы өтіп келе жатырған жәрмеңке, бұл жерде біздің қаламыздың кәсіпкерлері өздерінің арыздарын тапсырып, осы жәрмеңкеге қатысып жатыр. Жәрмеңкеде орындар тегін беріледі. Және де бұл жерге қатысушы кәсіпкерлер жаңағы ұсыныстар өте көп қатысушылардың. Бұл жерде 160 орын белгіленген. Өткен жылмен бастасақ, өткен жылы 3059 балаға көмек берілген екен. Жалпы қомақ ақша қаралған, оның 24 миллион 980 теңге қаражат бөлінген болса, бір айдың ішінде оның 14 миллионы қалалық біздің білім бөлімі бюджетінен, қалғандары осы жаңа спонсорлық дейміз, меценаттық көмек дейміз, жалпы барлық заңды және жеке тұлғалардың көмегі арқасында болған. Жалпы айта кету керек, жылдан жылға біздің спонсорлық көмектің өсуі байқалады.